американың united airlines және Delta әуе компаниялары 200-ден астам әуе рейсін тоқтатты сан америкалық рождество мерекесі қарсаңында үйлеріне жете алмауы мүмкін Ушақтардың сапарға аттан бауына елде коронавирустың омикрон штамының тез тарауы себеп болды қазір аталған компаниялар құрама штаттар үкіметінен карантиндік шектеулерді толық вакциналанған адамдар үшін жеңілдетіп әуежайларды жұмысын қалпына келтіруді сұрап отыр